Кеш жарық қыздар, қалайсыздар? Қайырлы кеш. Қыздар әдеттегідей просто сұрақ жауап эфирі, общение, печенье. Сұрақтарыңыз болса, смело қоя беріңіздер. Бывший ішіп алып звондады, сағындым дейді, бірақ кері жүргім келмейді дейді, бірақ мен кері хочу отношения. Ой, қыздар, ішіп алып, еще бывший болса, зачем сіздерге кері отношения ше? Сіздер не обязательно сол прошлыймен өмір сүру керек пе, біреуге байланып қалып ше? Неге миларыңызға басқа өмірді көрсетпейсіздер? Неге обязательно ішіп алып, просто отношения не хочет? Ну, до того өздеріңізді бағаламайсыздар ма? Наставничестводан айырмашылық қандай осы пазл деген сабақтың дейді. Қыздар, наставничество деген ол кәдімгі көзбе-көз зум прямой сабақ, иә? Сіздер сұрақтарыңызды қойып, жаңағыдей өздеріңізбен жұмыс жасайтын, иә? Ал пазл деген ол қалай айтсам екен, мысалы ол жерде неден басталады? Ата-анамен қарым-қатынастан басталады. Мен ол жерде прямо түсіндіріп айтамын да, ата-ананың қандай түрі болады, оның бізге қандай влияниесі, біздің өзімізбен қарым-қатынасымызға олардың тәрбиесі қандай влиять етеді деген сияқты. Ja, қыздар. И содан ары қарай, мысалы, чувство вины, самооценка, обида, тағы не, уайым, қорқыныш, тревожность, барлық жай айтылады. Потом каждый чувствоның артына техника беріледі. Яғни сол чувстволарды прорабатывать ететін. Потом отдельно ер мен әйелдің қарым-қатынасы жайлы, әйелдің бала тәрбиесі жайлы, әйелдің ақшамен қарым-қатынасы жайлы. В общем, бүкіл әйелге қандай нәрсе керек, қандай сұрақ мазалап жүр, соның барлығын жауап тастайтындай бір курс жасағым келеді. Потому что көп әйелдің менің байқауымша қайта-қайта жаңағы терапияға келуге жағдай жоқ, біріншіден. Екіншіден, бұл как карманный психолог сияқты да. Мысалы, жеке шекара қою үшін, телесная практика, в общем, қандай сіздерге пайдалы практикалар бар, соның барлығын сол бір курстың ішіне барлығын кіргізейін деп тұрмын да. Негізі ол курсты бағасы, құндылығы өте жоғары, потому что қыздар, бұл бәленбай сіздердің психологқа баратын, походыңызды алмастыратын бір мықты курс та. Но просто предзаказ деген не? Курсқа ашылым жасалмай тұрып, довериемен сатып алатын менің өзімнің клиенттерім бар ше, который күтіп жүретін ше. Қашан Санира ханым сіздің сабағыңыз шығады деп ше, бірінші очередь алатын. И сол кісілерге құрметім ретінде мен арзанға бүгін продажа аштым, понимаете? Но ескертіп қояйын, курстың бағасы өсіп отырады обязательно, потому что ол курсқа доступ мәңгілік болады. Телеграмда сол сабақтар сақталады, және де толықтырылып отырады. Потом сол телеграмға мен сол каналға өзімнің барлық ютубтағы сабақтарым ссылкасын салып қоям. То есть менен қандай білім алғыларыңыз келеді, барлығы соның ішінде болатын болады. Қанша күнге созылады курс? Ол жерде нақты уақыт жоқ, просто бүкіл сабақтарымды, білімімді сап қоямын. Любой уақытта кіресіз, любой уақытта тыңдайсыз, любой уақытта жаңағыдей техниканы жасайсыз деген сияқты. Мысалы, сізде чувство вины оянды. Кіресіз, чувство вины деген лекцияны тыңдайсыз, астындағы проработкасын жасайсыз. Өкпе-реніш болып тұр. Өкпе-ренішке кіресіз, проработкаңызды жасайсыз. Мысалшы, тревожность болып тұр. Кіресіз, тревожность жайлы тыңдайсыз, қайдан келеді, оны қалай не істеуге болады, мысалшы, и все, проработали. Сондай бір өте бір оңай, жеңіл, доступный бір курс жасағым келіп тұр да. Қазір қыздарына екінші телефон. Уалейкум ассалам, рахмет, иншалла, обязательно баруға тырысамын. Көп рахмет доверияларыңызға. Енді сол техникалардың барлығы сол сабақта болады. Әріптесім күнде көргенде сәлемдеспейді, жасы менен кіші, арамызда ұрыс болмаған, қалай қабылдаса болады, просто настроениеға әсер екен дейді. Мен мысалы сіздің орныңызда болсам, просто ересек адам сияқты тоқтатып сөйлесетін едім. Неге сен амандаспай жүрсің, бірдемеге ренжіп жүрсің бе, бәрі нормальный ма деген сияқты. Просто мысалы иногда адамдарда болады, что ол соншалықты сізге әсер етіп атқан ол түсінбеуі мүмкін ше. Күйеуім достарына көп шығады, өзімді бір қызықсызбын деп ойламаймын, неге олай шыға береді екен, қайтанамын деп айтпаймын, намыстанамын звондай бергенге дейді. Но бар сондай ер адамдар, оларға прямо дос деген нәрсе семьядан да артық. Енді мен оны дұрыс деп айтпаймын. Вообще негізі ислам бойынша ер адам үшін бірінші жауапкершілікте ол отбасы. Яғни отбасына толыққанды өзінің вниманиесін, махаббатын, заботасын беріп, содан артылғанын өзгелерге беру керек та. Негізі ең дұрыс отбасы деген сол да. Но, к сожалению,
Енді біздің қазіргі ер азаматтар өте көбі бала позициясына қап қойған, прям мальчик деп айтсам болады. Им до мужчины далеко. Многим. Неге? Опять же, ол жаңа политика, ер адамдардың саны азайғаны, соғыстан кейін ер адамдарды аяды, айтты, мүйтті, общемше, әйел адамдарға жүктеді. В итоге сол поколениенің қазіргі біз не жемісін көріп жатырмыз. Көп әйелдер жаңағы чересчур ответственность, еркектің тірлігін мойындарына алып алған, они больше ответственность. То есть негізі семьяның, бала шағаның ішер жері, тәрбиесі барлығы негізі полностью еркектің мойындашы. Но бізде әйелдер өздерін аямайды, өздерінің әйел екенін ұмытып кетеді. Потом есть такие детские травмы, как мен тек пайдалы болсам ғана мені жақсы көреді деген не бір установкалармен не істейді? Сол еркекті спасать етіп бастайды. Оған көп требования қоймайды. Олар ойлайды, если еркегім кетіп жатса, значит, я какая-то скучная, со мной что-то не так деп. И это им вообще на руку, короче. И еркектер развиваться етудің орнына, толыққанды отағасы болып жауапкершілік алудың орнына не істейді? Только деградировать ете береді. Потому что с такой женщиной очень удобно. Вот такие дела. Жек көруді қалай қоюға болады? Көргеннен ашуын кеп бастайды. Оның үшін терапияға келіңіз. Жек көру деген ол да сезім ғой. Ол чувство надо проработать, если сами не справляетесь. Енем обидасын айтып жатыр, өздерің балаларыңды алып қыдыртасыңдар деп. И дальше что? Қандай сұрақ? Мені қыдыртпадыңдар дей ма? Қыздар, проблемаларыңызды айтқан кезде ар жағынан сұрақтарыңызды грамотно қойып үйреніңіздер. Негізі адам грамотно сұрақ қойып үйренсе, ол уже өзінің сұрағының жауабын жартысын тапты деген сөз. Енем ақшамды есептей береді, ұрыс болады содан. Мен адаммын ғой, лишний ақша жаратсам, қандай отношение ұрыспай орнатуға болады дейді. Қыздар, когда әйелдің границасы жоқ, яғни просто спокойно өзінің ішкі қалауын айта алмайды, оның қалай айтсам екен, оның өмірін басқаратын, оның табысын басқаратын, оның қалауын басқаратын, оның уақытын басқаратын, оның энергиясын басқаратын сырттан адамдар всегда табылады. Понимаете? То есть о баста сіз өзіңізді қалай ұсындыңыз сол үйге, сол ортаға, ары қарай солай кетті деген сөз. Енді кейде ұрыссыз да болмайтын нәрселер болады. Енді ұрыспай граница қоям, ұрыспай выяснять етем десеңіз, онда сізге не істеу керек? Ішкі тіректі өсіру керек те. Кішкене ересек позициясында ойыңызды жыламай, сықтамай, ұрыспай айтатындай деңгейге жетуіңіз керек, қыздар. Өтірік айтпай қойыншы, мысалы мен айтайыншы, біздің қоғамда осы зрелая позициядағы адамдар өте аз. Яғни барлығымызда бар детская часть, но в основном көп әйелдерде в основном осы детская частьпен жүреді. То есть, кто не проработался, олардың бейсанасында бәрібірде есть некий влиятельный взрослый, я оны иншалла осы пазл курсында айтатын боламын, влиятельный взрослый, яғни сіздің санаңызда сіз мамаңызға жоқ дей алмағандықтан, папаңызға жоқ дей алмағандықтан, еркін бақытты бала болмағаннан кейін сіздің өміріңізде сол мамаңыз бен папаңызды алмастыратын, сіз үшін шешім шығаратын, сіздің өміріңізді басқаратын, или күйеу болады, или ене болады, или ата болады, или бастық болады, общем тағы бір адамдар пайда болады да. Сол үшін адамдарға терапия, өзімен жұмыс керек. Ғалия ханым, мен сіздің сұрағыңызды көрмей қалдым, қайтадан жазыңызшы, ренжімеңіз. Ремонтқа күйеуіңе ақша беріп көмектесуге қалай қарайсыз? Әлде еркек барлығын өз тауып жасаған дұрыс па? Қыздар, енді бұл обоюдный согласиемен болу керек нәрсе. Мысалы, күйеуіңіз үйде түк істемей жататын, просто сізді басынып, сіздің тапқаныңызды ішіп жеп жататын болса, я не рекомендую. Но если мужчина старается, мужчина что-то делает для семьи, да, онда тұрған ештеме жоқ, мне кажется. Баланың мінезі бұзылып жүр, 12 жас қалай тыңдатуға болады? Қыздар, 12 жас, ол баланың мінезі бұзылды деген сөз емес. Сіздер мынандай ғой, біздің қоғамда баланың мінезі бұзылды дейді, қай кезде, когда ол өз ойын айтып бастайды, әке-шешеге қарсы кеп бастайды, то есть начинает не соглашаться, өзінің мнениесі қалыптасып бастаған кезде бізде ата-ана не деп ойлайды? Ойбай, Құдай сақтасын, мынау беттен алып жатыр, мінез бұзылып жатыр деп. Мысалы, менің альхамдулилля 4 ұлым бар, 4 ұлымның үлкені мысалы 13-ке келді, онан кейін 12, онан кейін 10-да, үшеуі вот переходной возрастта. И қазір олардың да мінездері шығып жатыр. Бірақ мен олардың мінезі бұзылып жатыр деп айтпаймын. Это нормально. Страшно болады, если олар мінезін көрсетпесе. Потому что удобный мінезін көрсетпейтін баладан ертең қоғамға удобный бала шығады. Ертең
біреуге келіп жүр, шегіп жүр, ішек десе, үндемей басын шұлғып жүре беретін бала тәрбиелегіңіз келмесе, балаңыздың мінезін қабылдаңыз. Сіз үшін неге оның мінезі страшный болып тұр? Потому что өзіңіз сондай мінез көрсете алмайсыз. Атак, ұл баланың мінезді болған жақсы, қыздар. Негізі ер адамның мінезді болған жақсы. Просто қазір онымен сөйлесу керек, по душам сөйлесу керек, я. Оның, мысалы, неге ол ашуланады? Значит, сіздер, видимо, давление жасайсыздар. Видимо, хотите подавить. Оның қабылдамай жатсыздар, қандай да бір қалауларын тыңдамай жатсыздар. Наверное, вы родители эгоисты. Когда ата-ана эгоист болады, ата-ана эмоционально холодный болады, немесе ата-ана өзіне удобный бала тәрбиелегісі келеді. Есі дұрыс, психикасы дұрыс бала не істейді? Бунтовать етеді, қыздар. Понимаете? Это нормально, это правильно. Просто вы работаете над собой. Мама мен қыздың қарым-қатынасы туралы айтыңызшы, подруга сияқты сөйлескім келеді, бірақ қателессе қатал ұрсып қоямын дейді. Так, негізі балаларына ұрсатын әйелдер негізі өздерінің ішкі күйлерімен жұмыс жасау керек. Именно вот детская часть ваша, она не проработана. Яғни, өздеріңіздің сол қызыңыздың жасында болған қандай да бір қажеттіліктеріңіз жабылмаған. Өзіңіз мамаңызбен по душам сөйлеспегенсіз, видимо, мамаңыз сізге қатал болған, е? И сіз соны не істеп жатсыз, қазір қызыңызға көрсетіп жатсыз. Сол үшін айтатыным, терапияға келіп, вот внутреннего ребенка с внутренним родителем надо помирить. Только сол кезде ғана іште гармония болады. Қыздар, білесіздер ме, анау репка деген ертегі бар ғой? Шал репку посадил, потом оны шығарайын десе күші жетпейді, апасын шақырады, қызын шақырады, итін шақырады, мысығын шақырады, сосын тышқан келіп, ең соңында бәрі жұлып алады, е? Сол ертегінің мәні негізі осы жайлышы. Это про внутриличностный конфликт или про гармонию внутреннюю. Яғни, сіздің ішкі осы рөлдеріңіз барлығы гармонияда болған кезде, сіздің ішкі қабілеттеріңіз гармонияда болған кезде, барлығы пазл сияқты өз орнын тапқан кезде ғана сіз любой қиындықтан шыға аласыз. Яғни, любой нәрсеге шамаңыз жететін болады. Түсінікті ме, қыздар? Поэтому надо у себя внутри все успокоить. Терапияға келесіздер или осы пазл курсын аласыздар, сол жерде жан дүниелеріңізге ремонт жасайсыздар. Әйтпесе, просто сіздердің балаларыңызға зияндарыңыз тиіп бітеді. Пайдаларыңыздан бұрын, тәрбиеден бұрын зиян тигізесіздер. Ауылдан қалаға көшкім келеді, күйеуіме ойымды дұрыс жеткізгім келеді. Сұрақ қандай? Мен бір жігітті ұнатып қалдым. Оны ешқашан көрмегем, тек телефон танысқам. Ол ауырады, басында аяп жүрдім, қазір ұнатам. Бұл өткінші сезім бе, әлде аяушылық па дейді. Ну, скорее всего, у вас позиция спасателя. Скорее всего, сіз кішкентай кезіңізде или мамаңыз даядыңыз, или папаңыз даядыңыз. Короче, сізге сол біреуге пайдалы болу арқылы, бір ауру біреуді емдеу арқылы, біреуді сүйреу арқылы, или там шетінге төзу арқылы, шегетінге там білмеймін, ақша тауып беру арқылы, ойын құмардың кредитін жабу арқылы ғана океймін деген сізде сезім болады да. Есі дұрыс, я былайша айтқан кезде, ну, как сказать, қыздар. Ну, извините, что солай айтып жатырмын, но психикасы сау қыз, я, қыздар, нормальный, дені сау, психикасы сау жігітті жақсы көреді. И айдаладағы бір жігітке ғашық болмайды. Это уже неправильно, это не зрелость, қыздар, понимаете? Өзіңіздің энергияңызды біреуге беріп қою, өзіңіздің сезіміңізді біреуге теліп қою деген нәрсе негізі саналы түрде болу керек ше. Это, скорее всего, у вас позиция спасателя. Бір нәрсемен айналыстырып, қалай қызықтыруға болады, үздігеді кітапты қос келмейді, дайын емес, күнде апай маған сөйлейді, бала неге тұйық не болып жүр деп дейді. Вообще, когда маған әйелдерші, когда әйелдер балаларына жалғыз етеді, мен седі айтам, өздеріңіз келіңіздер деймін. Так, Ғалия ханым, что-то мен сіздің вообще көріп тұрған жоқ. Мен жаздым ғой жаңа. Так, все, ответила я вам. Мужым балдарға кетсе нервім ұстайды, түнде келетініне, аптасына 2-3 рет кетеді, балдарға қалай қабылдаса болады дейді. Қыздарики, это у вас, наверное, будет созависимость. То есть,
бір жағынан енді оның аптасына 2-3 рет кеткені ол дұрыс нәрсе емес біріншіден. Но иногда бывает такое, что әйелдің өзінің жеке увлечениесі бар да, мысалы оның да подругалары бар, ол аптасына 2-3 рет подругаларымен кезігіп тұрады да. Егер де сондай келісім болса отбасында, хорошо, сен де достарыңмен кезігіп тұр, ол сенің ресурс көзің болса, солармен бір жақсы болып, бір артық, бір қылтың-сылтыңсыз просто барып сергіп сөйлесіп қайтатын болсаң, ондан семьяңа сенің зиян келмейтін болса, біздің қатынасымызға зиян келмейтін болса, и при этом менде де сондай подругалар болса, с которыми я просто общаюсь, например, да, бір сергіп қайтам, онда негізі нормально, да. Қай кезде ер адамның жаңағы достарымен қыдыруы, өзінің увлечениесінің болғаны әйел адамды триггерить етеді, когда әйелдің өзінің өмірлік увлечениесі жоқ, өзінің хоббиі жоқ, өзінің интересі жоқ. Ол тек қана бір ресурс көзін біледі, ол күйеу. То есть күйеу алады да энергияны мысалы достармен сөйлесуден толтырып алып келсе, үйде отырып өзін немен толтырарын білмей отырған минустағы әйел не істейді? Күйеудің қанын іше бастайды. Или бывает наоборот. Мысалы, еркектің өмірде ешқандай увлечениесі жоқ, ешқандай қызық жоқ, ешкіммен араласпайды, ол постоянно минуста жүреді. И әйел бір қоғамға шығып, бірдемені бір дамиын, бірдеме істейін деген кезде, еркек не істейді? Ана әйелге жабысып алып, соның қанын ішеді. То есть питаются энергией друг друга. Ал нормальный, зрелый қарым-қатынаста әркімнің өзінің энергиясын толтыратын мүмкіндігі бар, көзі бар да. И каждый өз-өзін толтырып, ортаға келіп не істейді? Просто как взрослые, зрелые люди, ешкімнің қанын ішпей, просто нормально араласып, балаға дұрыс тәрбие береді. Ойымды ұрыспай, ренжімей қалай жеткізсем болады, ылғи сөйлесе қалсақ, соңы ұрыс ренішпен аяқталады. Взрослеть надо, қыздар. Жар таңдағанда көбірек неге мән беру керек дейді. Қыздар, вообще, знаете, мынандай нәрсені байқадым. Когда осы терапияға жүргізіп жатырмын, қанша әйелдерге, қанша қыздар келеді, тұрмысқа шықпаған қыздар келеді. Когда балалық шақта, егер сенің базовое состояние, безопасность болмаған кезде, когда у тебя родители все время дрались, ругались, постоянно мама несчастная, ондай ортада өскен бала, қыз бала үшін қалай айтсам екен, спокойный отношение норма болмайды да. Ол сондай бір ер адам таңдайды, чтобы постоянно быть в конфликте, обижаться, ссориться там. Қазір қыздар. Сол үшін жар таңдағанда бірінші өздеріңіздің ішкі күйлеріңізге мән беріңіздер. Сіздерге не ұнайды, қандай состояние ұнайды. Сол сіз таңдаған жігіттің қасында өзіңізді сіз безопасности чувствуете, комфорт чувствуете. Сіз оған полностью доверять ете аласыз ба? Ол сізге қамқор бола алады ма? Вообще айтайын ба қыздар, чтобы нормально жігіт таңдау үшін, бірінші қыз бала өзімен отношенияны жөндеу керек ше. Что для меня комфорт, что для меня забота, что для меня любовь, что для меня безопасность. Осыны өзі сезініп үйрену керек те. Өзі сезініп үйренбеген адам просто созависимые отношения түсіп кетеді ше. Студент қызымның досы ылғи сөзбен мұқатып тиісіп отырады екен, менің қызым үндемесе де дейді. Ну, қызыңыз неге үндемейді? Неге ол как бы сол жерде өзін қорғай алмайды, бірақ сізге келіп жалғыз етеді. Получается, сіздің қызыңыз ана не сепарировалась, ішкі тірегі жоқ, өзін қорғай алмайды. Понимаете? Если ее это триггерит, и при этом ол сол жерде мәселені шеше алмайды, бірақ сізге келіп жалғыз ететін болса, значит, это проблема, қыздар. Қалай күшті тәрбие беруге болады? Өздеріңіз тәрбиелеңіздер, қыздар. Только өзіңді тәрбиелеп қана балаға дұрыс тәрбие бере аласыздар. А так, өзіңіз әлі бала позициясында жүрсеңіз, өзіңіздің қырғын шешілмеген миллион вопросыңыз болса, сіз просто балаңызды жынтығып бітіресіз. Ну, грубо говоря. Понимаете? Өзіңіз жасай алмағанды балаңызға жасатқыңыз келеді, өзіңіздің жете алмағаныңыз балаға жеткізгіңіз келеді, өзіңіздің ала алмаған авторитетіңізді бала арқылы алғыңыз келеді елдің алдында, өзіңіздің біреуге айта алмаған жоқ деген нәрсеңізді бала арқылы жеткізгіңіз келеді. Мысалы ше, понимаете, то есть өзінің ішкі тірегін қалыптастырмаған ана, есть вероятность, что ол баласына операция етіп кетеді.
қазір бір енелер бар ғой, балаларына жабысып алады, өмірлеріне кіріседі, бала шағасының тірлігіне араласады, немесе бала шағасының аузына қарап отырады, мен асырайсыңдар ма деген сияқты. Ол дұрыс емес негізі. Жолдасым шетелде, қанша тырыссақ та маған жол болмай жатыр, құжаттар дұрыс болмайды, күннен кешке береді. Қатысы бар ма? Түсінбедім біз. Білмедім, қыздар. Надо разбираться. Соңғы кездер өзімнің жаман энергия сезіп жүрмін, ішімде жаман нәрсе шыға алмай жатырғандай. Енді сол үшін не істеп жатсыз? Не істеп жатсыз? Что для этого делаете? Сұрақ қандай? Ішкі тіректі мықтылау терапия арқылы болады, қыздар. Как можно повзрослеть именно в отношениях, чувствуя иногда себе позиции ребенка? Просто надо разочароваться в этих взрослых, которых вы придумали у себя бессознательно. Почему не взрослеют? Потому что всегда ждут какого-то одобрения, поддержку, какого-то одобрения, поддержки какого-то взрослого человека. Мысленно вы от кого-то всегда ждете. Вы всегда в позиции жертвы, вам всегда нужен спасатель. Просто надо разочароваться, признаться себе, что вам, кроме вас самого, никто не поможет. И если вам сложно с этим справляться одной, приходите на терапию, қыздар.